Таң шуақты болсын, құрметті көрермен, тікелей эфирді Алматы студиясынан арқырай жалғастырамыз. Я, қымбатты көрермен, баршаңызға қайырлы таң дейміз. Бүгінгі тақырыбымыз өте өзекті. Алматыда маусымдық аллергиясы асқынғандар саны күрт өсіп отыр. Бұл енді кеңінен тараған аурудың алдын қалай аламыз, жалпы қазіргі уақытта көбеюіне не себеп? Осы сұрақтарға жауап алу үшін студиямызға қонаққа аллерголог маманды шақырдық. Ақерке Болатқызы. Амансыз, қайырлы таң. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Енді аллергия деген өзекті тақырыптардың бірі де бірегейі. Өз басымда осы аллергия бар екенін де атап өткім келеді. Сұхбатты бастамас бұрын, жалпы аллергияны толықтай емдеп жазу мүмкін бе? Кейде мүмкін емес деген пікірлерді айтылып жатады. Ең біріншіне қайырлы таң, Таңшолпан бағдарламасын көрермендері. Рахмет, студияға қонақ қылып шақырғандарыңызға. Енді терапевт аллерголог ретінде сіздерге айтатыным, маусымдық аллергия, ол емдейтін еш шаралары бар. Қазіргі заманауида кең таралған 1911 жылы енгізілген аллерген иммуноспецификалық вакцинация терапия деп аталады. Оны жүргізу өзінің бірнеше кезеңге жалғасады, яғни біздің объективті қарау, лаборатория диагностикалық жүргізу арқылы, анамнез жинау арқылы соған қарай біз аллерго вакцинаны енгіземіз. Яғни аллерген иммуноспецификалық терапия жаңағы ағзаға тітіргеніштері әсер ететін аллергендерді біртіндеп енгізу арқылы бір жылдан бірнеше 5 жылға дейін аллерго иммуноспецификалық вакцинаны 5 жыл қатарынан енгізу арқылы біз аллергияны тоқтата аламыз, дерде емдеуге болады деген бар. Ұзақ мерзімде емделу керек екен ғой, демек. Иә, ол біздің халық жалпы ауру адам тек қана обострение дейді ғой, күшену кезінде, белсенді кезінде келеді да, жазғы осы. Ал негізгі ем бізде қыста жасалу керек деп барлық аллергия қарсы емдер. Қараша айынан біздің наурыз айына дейін жалғасады. Енді егер белгілі дүниеде, мысалы, белгілі тағамды жегенде, немесе маусым кезінде белгілі бір шөптер, өсімдіктер гүлдеген кезде аллергиясы қалыпты жағдайда адамдардың ұстайды. Бірақ жыл 12 ай аллергия ұстайтын адамдар да бар. Мысалы, мен сияқты. Түсініксіз, мысалы, мен барып жаңағы 20-30 ба, оның бағасы да арзан емес. Көрермендер біледі ғой, белгілеп-белгілеп, былай-былай жаңағы жасайды да, балды да, шөпті де, бүкіл дүниенің барлығын бәленбай мыңға тапсырасың, барлығы теріс. Яғни ешқандай компонентке аллергия жоқ, бірақ жаңағы аллергияның көріністері бар. Бұл не жағдай, сонда не істейміз? Рахмет сұрағыңызға. Енді бір қараңыз, маусымдық аллергия дейді, өзі атаулы, және де круглогодичный жылдық бойы, тәулік жылдық бойы. Маусымдық, яғни біздің өзімізді Қазақстанымызды алатын болсақ, сәуір айынан біздің қарашайға дейін және гүлдердің, шантозандардың, дәнді дақылдардың тозанды сәтіне, кезеңіне байланысты. Мысалы, сәуір мен мамыр айының соңында бізде ағаштардың тозандануы, гүлденуі. Одан кейін бізде злаковые травы дейді, жаңағы дән дақылдар, өсімдіктердің тозандануы. Одан кейін бізде тамыз айынан қараша айына дейін арам шөптердің тозандануы. Әр кезеңнің өзінің симптоматикасы болады. Ал енді қараңыз, бұлар маусымдық аллергияға жатыр. Бұл түсінікті. Маусымдық аллергияны тек қана шаң тозаңдар ғана шақырмайды, саңырауқұлақтардың спораларды шақырады. Сондықтан ол жылдық бойы әсер етеді. Яғни саңырауқұлақтардың споралы шан арқылы тез өңірге келеді. Сол арқылы спор арқылы зен бөледі. Яғни біздің тұрып жатқан мекен жайымызда бұл мүмкін, ылғалды жерлерде зен бөліну арқылы аллергияны шақыру мүмкін. Тіпті сіздің тұрып жатқан материалдар үстіңізде дене бітімі, ауа температурасынан да әсерінен дүкін. Сол себепті бұны круглогодичный сезон маусымдық аллергия дейді. Жеріңізді ауыстырыңыз десеңші. Жоқ, орналасып қалжыңдап жатырмын, дұрыс айтасыз. Енді тағы бір сұрақ қояйыншы, дәрігер келсе бәріміз белсенді болып кетеміз ғой. Аллергия асқынған уақытта, маусымдық болсын, жыл 12 ай болсын, біз не істейміз? Өзіміздің үйренген дәрілеріміз бар, жақсы көретін, мұрнымызға да сеуіп аламыз, ішіп аламыз. Енді ол да зиян дейді ғой. Жыл 12 ай, 10 жылдап себетін адамдар бар. Бар, иә. Ол ең біріншіден местный жергілікті диганке кестенттер деп айтылады, интраназальды деп айтады, кортикоидтар. Я олар белгілі бір мерзімге ғана әсер етеді. Бірақ мынау шырышты қабат бізде өзі нәзік мұрындағы. Ол келе-келе мұрынның бітелуіне және де бұл жердегі тыныс алуының қиындауына алып келеді. Кейде адамдар көп келеді, мысалы, өзінің терапевт ретінде науқастарды қабылдаған кезде мұрын бітелуі, түнімен ұйықтамаймын деп айтады, мазасызданады және де артерия қысымының өзгеруіне де әсер етіп келеді. Яғни общий мозговой симптоматиканың төмендеуіне әсер етеді. Сол себепті анамызды дұрыстай толықтау жинау арқылы біз жаңағы күнделікті қолданылған дәрілерін тоқтатамыз. Тек қана белгілі 10-15 күн аралығындағына қолдануға рұқсат етіледі. Жылдық, аймен, 2 айлап, 3 айлап олай қолдануға тыйым салынады. Қандай зияны бар жаңағы аллергазол, нафтизин дегендерді? Бұл мұрын шырыс қабаттарының тарылуына келеді. Қан тамырларының тарылтуына келеді ең бірінші. Сондықтан сол себепті мұрын бітелуі және мұрынның тыныс алуының қиындауы туындайды. Жалпы кез келген аурудың алдын алған жақсы ғой? Дұрыс айтасыз. Аллергияға тап болмас үшін, оған душар болмас үшін қандай әрекеттер жасауымыз керек? Енді қараңыз, қарапайым тілінде айтқан кезде ең бірінші бәрімізге белгілі маска деп айтады. Қазіргі осы ковид ауруынан кейін туындаған масканы кию және аллергиясы бар науқастарға ең бірінші айтатыным шаң, тозаң, гүлденетін уақытта көбінесе апрель, сәуір айынан қараша айында отпуске, еңбек ақы демалысына шықпауға, сондай тозаңды мекендерге бармауға мен тыйым салынамыз. Біріншіден. Екіншіден жаңа денсаулық құлақтары дейміз. Тіпті кондиционер, жергілікті тұрып жатқан мекен жайдағы ауа сан шоғыштарды тазалап тұру үнемі. Үшіншіден өзіміз тағамдық аллергия туындады. Маусымдық аллергиядан кейін қатар орын алатын тағамдық аллергия. Яғни, мысалы, жусанға аллергиясы бар адамдарда, жусанның құрамында, қауын, қарбыз, олар да тағамдық аллергияны, оральдық аллергия белгілі симптоматиканы шақырады. Сол себепті осындай ғана бізде кішігірім осылай сақтану керек дейсі. Енді қараңызшы, мынадай жағдай болып қалуы мүмкін. Бізді қазір қаншама көрермен үлкен жастағы да жастарды көреді ғой. Сіз дәрігерсіз. Мысалы, мейрамханада болсын, мектепте, қоғамдық орында адам өзінің аллергиясы барын білмей, бір нәрсені жеп қалады да, бірден тұншығып, мен өзім соның куәгері болғанмын. Ол жедел жәрдем шақырып, жаңағыны сеніп үлгермейді. Удуши дейміз, ол талып қалып, жаңағы жерде қысылып адам өліп кетуі мүмкін. Сондай кезде біз соның куәгері болсақ, не істеуімізге болады, не істеу керек? Алгоритм бар дейді ғой, біз айтып жатқанымыз тағамдық аллергияның салдарынан болатын. Мысалы, теңіз балдырларының тағамдарын жеп қалғанда анафилактикалық шок болып, есек жем, крапивин, отек венке дамып жатады. Енді ондай біліп жүрген аллергиктар өздерімен бірге жаңағы антигистаминді препараттарды қосып алып жүрген өте жөнді. Ал білмеген адамға әрине қасында білікті маман болса, әрине ең бірінші 5 минут алдын ала мақсатында көмектесуге ол кез келген жаңағы неге байланысты, енді қалай айтсам екен сізге, білген жедел жәрдем келгенше біз ешнәрсе істей алмаймыз. Аллергиясы қысып қалған адамды. Тек қана аллергия қысып алғысында үстіндегі киім ауыр зеңдер заттарды босансыту арқылы, ауан шамалы қан тамырларын ашу арқылы ғана көмектесе аламыз. Бірақ аллергиясы бар адамдар, өздері білетін адамдар бізде көбінесе антигистамин препараттар өздерімен алып жүреді. Таблетка түрінде көбінесе. Ал инъекция түрінде көп мейрамханаларда кіргізбейді ғой. Бұл нелер, сол себеп таблетка болған жөн. Өздеріңізге аптекада цитрин деп айтады, либо цитризин, дезлор деген таблеткаларды алуға болады өзімен бірге. Әрине. Жақсы, енді Ақерке, осыдан біраз уақыт бұрын өткен аптадағына бізге Ұлттық ғылым академиясынан жалпы жас ғалымдар келіп, осы аллергияға қарсы вакцинаны жасап жатқандарын тілге тиек еткен болатын. Енді ол әлі қолданысқа енгізілген жоқ екен, қазір сынақ кезеңінен өтіп жатыр. Енді осы вакцина жарыққа шығатын болса, оны қолдану қаншалықты тиімді болмақ? Жалпы өзіңіздің дәрігер ретінде пікіріңізді білдірсеңіз. Рахмет. Енді қараңыз, дәрігер аллерголог ретінде мен әрине бұл емдеудің жолдарын тез табуға жолдарын үлес қосқым келеді өзімде. Ондай ғалымдардың ізденістеріне қатты қуанамын, бірақ ол енді басталып жатқан дүние ғой. Ол мысалы өзіңіз ойлаңыз, қазіргі бір ғана әдіс бар бізде, бағана айтқан асид-терапиясы, аллерго-иммуноспецификалық терапиясы 1911 жыл ғана енгізілген. Қазір сол ғана әдісті протоколға енгізілген. Сол себепті бұл алдағы уақытта әлі де зерттеледі, ол бірнеше уақыт қана алынас, бірнеше жылдар бойы ғана алады. Бірақ әрине, егер енгізілсе, қуана-қуана олмен жұмыс жасауға болады. Өткен аптада келген ғалымдар сондай бір тамаша жаңалықты жеткізді. Аллергия болғанда да аллергиялық ринит, осы маусымдық аллергияға қарсы біздің ғалымдар керемет вакцина ойлап тауып жатыр екен, ізденіс үстінде. Енді алдағы уақытта бұл ақпараттың анық-анық білеміз, ғалымдар шақырамыз, өзіңізді де шақырамыз. Тағы да алып қосар дүниелеріңіз бар ма көрерменге? Әрине, жаңағы мен пациенттерімде көріп жатсаңыздар, тізімде енгізілген қараша айынан бастап, наурыз айына дейін біз аллерго-иммуноспецификалық терапияны жүргіземіз. Биылдан қалмаңыздар деп айтқым келеді, себебі науқастар күшінген кезде ғана келеді, симптоматикасын түсіруі арқылы ұмытып кетуі де мүмкін. Сосын қайтадан жылдар бойы емдеу барысын айтатын кезде де олар құлаққа салмай, тек қана қиналған сәтте келеді. Негізі алдын алу мақсатында сол қыста келіңіздер, осы қараша айынан бастап біздің ұлттық госпиталь Савин атындағы аллерго орталықта жазылыңыздар. Мәселен, қысты күні аллергия жоқ кезде келіп ем қабылдайтын болса, алдағы жазда мүлдем аллергиясы өткізуге бола ма сонда? Мүлдем деген болмайды. Біз оны жәймендеп, жаңа сенсибилизация. Бірнеше жыл керек, бірнеше жылдар бұл. Яғни, бірақ симптоматиканы бір шама төмендетеді, симптоматикасын қиналуын алу. Яғни, жеңілірек өтеді ғой енді, әдеттегі жағдайға қарағанда. Ол адамның организм өзіне байланысты, бір кісілерге аллергиктер 3 жылға дейін әсер етеді. Бір жылдарға 5 жыл қажет болу мүмкін енді. Сол себепті организмге байланысты. Сізбен қоштасқымыз келмей жатыр, Ақерке ханым. Тағы бір сауал. Енді аллергия тұқым қуалай ма? Мысалы, көптеген аурулар тұқым қуалайды дейміз. Әрине, бұл генетиканың салдарынан пайда болып тұқым қуалайтын аурулардың бірі. Ата-аналарынан, жаңа ата-әжелерінен деп айтады қазақша айтқан кезде. Тұқым қуалайтын ауру. Мысалы, біздің арғы аталарымыз құлпынай жеген жоқ шығар, мысалы. Құлпынайдан аллергиясы бар адамдар болады, мысалы. Қалай ол тұқым қуалады, ол жүре келе, ағзамыздың ластануынан, жаңағы токсиндердің толуынан шығар. Тағамдық аллергияны туындырады құлпынай. Оның құрамында белгілі осы құлпынайдың өсімдігінің өзі тозаңдану кезінде компоненттер болады. Аллергияны тудыратын гистаминдер бөліну арқылы ағзаға енген кезде оны иммундық реакция ретінде, қорғаныш ретінде иммундық жауап беріледі. Яғни мұрын бітелуі, тамақтың тарылуы, көздің қышынуы деп айтады, себеп тудырады. Сол себепті ол аллергияға, тағамдық аллергияны тудырады құлпынайдың өзі. Жақсы, Ақеркеден енді мынандай нәрсені сұрағым келіп отыр, өзімнің жеке басымнан. Мәселен, мен Алматыдан басқа қалаға барсам, Елордамызға, Астанаға барсам, аллергия бірден тиылып қалады. Жетісу облысына барсам, Талдықорған қаласына барсам, бірден тиылады, бірақ Алматыда жүргенде ол асқынып тұрады, бар болады. Яғни, сіздің Алматыға аллергияңыз бар ма сонда? Бірақ мен Алматыны жақсы көремін. Бізде бәріміз жақсы көреміз, былай қарамыз. Бәрі анамыз деп атыр ғой. Анамыз, яғни ауру тарихын жинау арқылы. Кезеңге, маусымдық, кезеңдеріне байланысты. Мүмкін сіз қыста басқа жаққа кетіп қалуы мүмкінсіз. Именно обострение күшею кезінде мүмкін сіз қалада орналасқан мүмкінсіз. Шантозандану кезінде. Ал шантозандану біткен уақытта мүмкін сіз басқа елді мекенге кетіп қалған. Сол себепті ол жақта білінбеуі мүмкін. Тоже бұл кісіде міне бүгін аллергия болып отырса, Астанаға барса бірден тиылып қалады ғой, яғни осы маусымдық аллергия кезінде. Өйткені қазір бізде Алматы облысы өзі аллерген шөп тозаңдарының орталығы деп айталады. Мысалы, бізде даже емендің өзінің 6 түрі болады, ол көбінесе 5 түрі бізде орналасқан, ал біреу оған Іле атауында. Сол себепті біздің даже көшелеріміздің өзінде емен, қарағай, мысалы, алуан түрлер тудырады. Сол себепті әрдайым мұрынның шышты қабатын тазалау арқылы, ауыз қуызын тазалау арқылы аллергиядан сақтануға болады. Жақсы, Ақерке, сізге көп-көп рахмет. Бүгін студиямызға келіп, осындай өзекті тақырыпты қозғап, көрерменге пайдалы әңгіме өрбіткеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз сізге. Көп рахмет. Қымбатты көрермен, түрлі аурудан Аман болыңыздар, көңіл-күйлеріңіз көтеріңкі болсын. Дәл қазір сол көңіл-күйді көтеруге бірлес қосайын деп отырмыз. Тамаша. Тамаша ән өздеріңізге ұсынылады. Таңшолпанның Алматы студиясы бүгінге өзінің жұмысын аяқтайды. Күндеріңіз сәтті өтсін.